Биыл облыста 10 мыңнан астам пәтер салу жоспарланған. Бұл бағыттағы жұмыс бүгінде қарқынды жүргізіліп келеді. Өңірдің әрбір ауданында қолға алынған бір қабатты шығыс жобасы соның дәлелі. Ұзақ мерзімге жалға берілетін үйлер аймақ басшысының тікелей бастамасымен салынуда. Жылға жоспарланған тұрғын үйдің 647 мың шаршы метрі пайдалануға берілмек. Бұған қоса аймақта жеке инвестициялар есебінен коммерциялық тұрғын үй құрылысын арттыру бойынша үлкен жұмыс қолға алынған. Ал жыл басында бір қабатты шығыс өңірлік бағдарламасымен 59.2 мың шаршы метрге 441 үй салынады деп жоспарланған еді. Бүгінде Олан ауданының Сағыр ауылында типтік жобадағы 2 пәтерлі үйлердің құрылысы жүруде. Өткен жылы Ұлан ауданында көппалалы және аз қамтылған отбасыларға 8-2 пәтерлі тұрғын үй салынды. Осы жылы үйлердің саны артты, яғни 12 үйдің құрылысы басталып кетті. Ал мына Сағыр ауылындағы үйлер келесі жылы пайдалануға беріледі. 2022 жылы жалпы 25-2 пәтерлі үйлер беріледі деп жоспарланған. Айта кету керек, 2020 жылы облыс әкімі Даниал Ахметовтың тапсырмасы бойынша бір қабатты шығыс өңірлік жобасын іске асыру басталған. Жоба аясында өткен жылы жеке кәсіпкерлер есебінен 382 пәтерлік бір қабатты үйлер пайдалануға берілген. Баспана аз қамтылған көпбалалы отбасылар мен халықтың әлеуметтік осал топтар үшін облыстық қаражат есебінен сатып алынады. Сондықтан жергілікті әкімдік пен құрылыс бөлімдері құрылыс барысын қатаң назарға алған. Качество домов, как вы видите, контролируется с самого начала строительства. Үйлердің сапасы өздеріңіз көріп тұрғандай бақылауда. Құрылыс басталған уақыттан бері қадағаланып келеді. Бұл үйлер жеке инвесторлар есебінен жүргізіліп, мердігерлер өз қаржыларына материалдар сатып алып жұмыс істейді. Ары қарай жергілікті атқарушы органдар сатып алады. Биылғы жылы үйлердің бағасы шаршы метр үшін 140 мың теңгеден болса, келесі жылы сатылым бағасы 150 мың теңге көлемінде болады. Арнайы комиссиямен қатар ауыл тұрғындары да құрылыс барысын бақылай алады. Барлық жердегідей олардың да келіп көруге хақылары бар. Тіпті қажет болса, құрылысшыларға үйдің ішіне қатысты өз ұсыныстарын айта алады. Әлбетте, ең бастысы барлығы құрылыс бөлімінің бақылауымен орындалады. Облыстық құрылыс басқармасы берген мәліметке сәйкес 6 мың пәтер биыл салыну тиіс. Бір қабатты шығыс бойынша жоспарда болған 638 пәтердің 225-і несиелік үйлер. Ал қалған 400-ден астамы атап айтқандай аз қамтылған көпбалалы отбасылар мен халықтың әлеуметтік әлсіз топтарына жалға беру үшін сатып алынады. Сағыр ауылындағы үйлер өзге аудандардағыдай етіп көтерілуде. Өйткені жоба бір. Это строится по типовому проекту. Типовой проект это тоже. Үйлер типтік жоба бойынша салынып жатыр. Құрылыс бағасын қымбаттатпау үшін типтік жобамен салу бекітілген болатын. Соған сәйкес 1,85 шаршы метр үй тұрғызылуда. Сонымен қатар осы сатылым бағасында әлеуметтік осал топтарға жататын отбасылар үшін аумағы 65 шаршы метрлік баспаналар бой көтеруде. Әрбір пәтерге 10 сотық жерден беріледі. Ал жалпы үйлердің кілті ұзақ мерзімге жалға беру шартымен табысталады. Шығыс Қазақстанда тұрғын үй кезегінде тұрғандар саны артып келеді. Дегенмен мәселе осындай жобалар арқасында шешімін табуда. Баспана құрылысы қай өңірде кезекке тұрғандар саны артық болса, сол жерге көбірек үй салу қағидасымен жүргізіледі. Яғни өтініш берген азаматтар санымен сәйкестендіріледі. Согласно очередности, то есть үйлердің құрылысы баспана кезегінде тұрғандар санына байланысты жүргізіледі. Яғни қай ауылдық округте кезекте тұрғандар көп болса, сол жерде басталады. Аудан бойынша бір ғана ауыл емес,
Ондағы талаптарға сәйкес біз барлық инженерлік желілерді қосуға мүмкіндік беретін жерді бөліп береміз. Яғни су, электр желілері бар орындар. Ал ары қарай құрылыстың бас аяғын ішкі жұмыстарын мердігерлер өз жауапкершіліктеріне алады. Бәрін өздері істеп үйді дайын күйде береді. Тұрғындардың міндеті тек кілтті қолға алып көшіп келу, себебі барлық жағдай жасалған. Құрылыс учаскесінің басшысы Қанат Етекбаевтың айтуынша, үйлер барынша сапалы салынуда. Үйдің қабырғасы, шатыры, едені барлығы талапқа сай төселіп, құйылған. Жұмыс кестесінен де ауытқу жоқ. Бұл құрылыстың тапсырылу уақыты негізгі жол бойынша келесі жылға қарастырылған. Бірақ біз осы декабрь айына күн суытқанға шейін осы үйлерді толық жүзірін бітіреміз деген ойдамыз. Қазір енді құрылыстың Орта жеріне жеттік, стендері, төбелері жабылуда, соңғы үйіміз қалды, төбелері жауып, келесі бір жұмадан кейін ішкі әрлеу жұмыстарын бастаймыз. Үйдің сырты силикатпен қапталады, силикат не керпіш, стені газаулық, ішінде гипсокартонмен қапталған, жалпы бір үйдің ауданы 85 метр квадрат, үйдің ішінде слип, Дейміз орталықтандырған суық су, электр энергиясы бәрі болады. Санузылда ванна, туалет, аристоны бәрі үйдің ішінде қарастырылған. Үйлер тегінен екі пәтер деп аталмайды. Жалпы бір құрылысқа жатады. Алайда екіге бөлініп, әр пәтерге жылыту, су, электр жүйелері қарастырылған. Баспананың бөлмелері барынша кең, жобасы ыңғайлы етіп жасалған. Пәтердің ортасында 30 сантиметр газоблоктан бөлінген, оның изоляциясы бәрі жақсы, қосымша екі жағынан гипсокартонмен тағы қапталған, бір-біріне жылуға әсер етпейді. Дипломат дейміз ғой, бұрынғы өзіміздің сондай пештермен қойылады. Құрылыста тек отандық материалдар пайдаланылды. Барлық тауар Қазақстанда жасалған. Бұл елдегі тауар өндіруші компаниялардың өнімін арттыруға септігін тигізіп, ішкі нарықты қамтамасыз етеді. Осы материалдар уақытылы әкеліп тұр. На газоблок дейміз, газоблок өзіміздің фирмадан, на жарма құрылысы өзімізден шығады, Өскемен қаласында лицензиясымен бәрін. На силикат кірпіш Семей қаласынан келеді. Семейден заводтан силикат кірпішті. Семей арматура бәрі Өскемен қаласында подрядчиктерден алынып отыр. Темір жабу материалдарының бәрі отандық Қарағандыдан қалдырылған. Ішкі жұмыстар бәрі гипсокартон тоже біздің Қазақстанның өзімізден шығады. Профильдер тағы да метиз дейміз, бәрі жалпы материалдың көпшілігі отандық материалдармен пайдаланыз. Құрылыстың жүруі үй кезегінде тұрғандар үшін ғана емес, ауыл азаматтарына да жақсы жаңалық болды. Себебі жаңа нысан, жаңа жұмыс орны. Дені мал шаруашылығы мен қалабердергедегі Өскеменге барып істейтін жандарға ауылдан жұмыс табылуы өте қолайлы. Жалпы жұмысшылар саны болса қазір 20-ға тарта жұмысшымыз бар. Оның ішінде осы жергілікті жерден 4-5 адам жұмысқа алынған. Осы Сағыр ауылынан. Біздің тәжірибеде бұл бір қабатты шығыс бағдарламасын осы біздің фирма бастығымыз Қалбатау ауданында 2 жыл бұрын 5 үй, өткен жылы Қалбатау ауылында 23 үй, осы жылы Ұлан ауданы бойынша 20-ға тарта үй салып жатырмыз, тәжірибеміз жеткілікті. Жұмысқа тартылған сағырлық азаматтардың ішінде Қадылбек Шаян да бар. Ауыл тұрғыны өз басын бұл жұмысқа бірден келістім дейді. Өйткені бала шағалы азамат үшін қосымша табыс көзі еш артық етпей. Онымен қоса бұл жұмыстың да өз игілігі барына сенімді. Жалақымызды уақытылы беріп тұр. Енді қарап жүрген жұмыстан жақсы ғой енді. Септігі тиіп жатыр өзіндік. Біреу үйге мұқтаж, біреу жерге мұқтаж деген секілді. Бұндай құрылыстардан жеке адам салып ала беруі екінің бірінің қолынан келе бермейді ғой. Тағы да көбейіп осындай бағдарламалар жүзеге аса берсе қуаныштымыз әрине. Шындығы сол, биыл құрылысшылар үшін оңайға соқпады. Қымбаттаған құрылыс материалдары кімнің де болсын қалтасын қақты. Десе де әсер еткен экономикалық ахуал жұмысты тоқтатпады. Тіпті үй бағасы да осы жылы бұрынғы бағамен салынып сатылып жатыр дейді Қанат Етекбаев. Осы жылға енді құрылыс материалдары деген өте үлкен ауқымды проблема болып жатыр. Енді осы үйді 140 мың теңгеден квадратын салып жатырмыз. Ол жоғары жақтарда бәрімізде сұрақ, бәрімізде бағасы көтерілсе деген. Енді дәл қазір сол 140 мың салып жатырмыз, бірақ енді бізге құрылысшыларға бұл өте ауырлық әкеп жатыр. Құрылыс материалының қымбаттауы осы жылға. Ұлан ауданында бір қабатты шығыс бағдарламасы осымен аяқталмайды. Атап өткендей келесі жылы екі пәтерлі 25 баспана пайдалануға берілмек.
Түсірілім тобы Сағыр ауылында салынып жатқан тағы бір нысанды көріп қайтты. Ауданда сумен қамту жұмысы қарқын алып келеді. Бірнеше ауыл былтырдан бері су жүйесіне қосылса, қосымша бір қатар елді мекенге арналған жобалық сметалық құжаттамалар дайындалған. Ұлан аудандық сәулет қала құрылысы және құрылыс бөлімі басшысы Руслан Қисенбелов жұмыс мемлекеттік бағдарлама аясында орындалып жатқандығын айтады. По программе «Нұрлы жер» в Уланском районе. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша Ұлан ауданында 4 жоба жүзеге асырылуда. Олар Сағыр ауылындағы Герасимовка және жаңа Одесса мен Гагарин ауылдарында іске асырылған. Бұл Сағыр ауылында салынып жатқан нысан. Жұмыс Алаш құрылыс мердігерлік ұйымымен атқарылып жатыр. Құрылыс барысы әзірге жаман емес. Бағдарламаға сәйкес 2024 жылға дейін елді мекендер 100% сумен қамтылуы керек. До 24-го года. Арслан Ағланбеков, Аблакет ауылдық округінің әкімі. Өзіне қарасты елді мекендердегі су мәселесімен жақсы таныс азамат өткен жылы Мамай Батыр ауылының аулаларына дәл осылайша су тартылғанын сөз етті. Қазір ол ауылда жағдай бұрынғыдан басқаша. 2 жыл бұрын Мамай Батыр ауылында осындай құрылыс жүргізгенбіз. Су құбырын тартып, осы облыс әкімінің көмегімен тоже бастауымен. Қазір Мамай Батыр ауылында 1400 халқымыз бар. Ол ауылдың ішінде қазір 245 жанұя сумен қамтылып отыр. Әрқайсының үйінде бойлер қойылған, туалеттерін бәрін ішіне кіргізіп алған, светтері бар. Енді олар қазіргі уақытта өзіңіз білесіз, қаладан кем тұрмайды. Су тарту жұмыстарымен айналысушы ұйымның міндеті су құбырларын үйлеріне дейін жеткізіп беру. Ары қарай әр тұрғын өз қаржысына суды үйіне тартқыза алады. Ал әкімдік жасап отырған көмек кезекте тұрған отбасыларға су үйіне тегін кіргізіледі. Ол үшін тұрғын жергілікті атқарушы органдар тізімінде болуы тиіс. 1957 тұрғын бар, оның 345 аула бар. Сол 345 аулаға су құбыры әр үйге кіргізіледі. Бұрынғыда жаңа айта кеттім, Мамай Батырда да осы құрылысшылардың көмегімен көп балалы аналар асыраушысынан айырылғандарға оларға осы құрылыс компаниялары арқылы келісімшарт жүргізіп, оларға суды қашадан ары қарай тегін кіргізіп береміз. Өйткені көмегіміз сол болады. Көбінде қазір қаша, мына бағдарлама бойынша су қашаға шейін тіреледі, қашадан ары қарай өздері қазғызу керек қой, ақшасын төлеп. А біз көп балалы аналарға былтыр 45 үйге Мамай Батырда кіргізіп бердік. Енді мына жерде қазір мына құрылыс компаниясымен, Алаш құрылысымен келісімшарт жасастық. Бұларға бір 30 адамдайдың тізімін бердік. Қазір бұл кісілер енді қазір бағыттағы жұмыстарын аяқтады. Енді үйдегі тартатын веткімен тартқан кезде сол кезде ол кісілер список бой берілген сол тізім бойынша суларын үйлеріне үшін таятып береді. Мердігерлік ұйым директорының орынбасары Сымбат Кітапбаевтың сөзіне сенсек, резервуарларды салу жұмысы ойдағыдай. Әзірге ешқандай қиындық байқалмайды. Қазіргі таңда құрылысшылар су жинайтын орындармен айналысып жатыр. Су құбырларын ұзындығы 12.5 шақырым, 133 труба, пенополиуретан деген утепленный темірден істелінген. 132 диаметрлік трубалар, одан 7 шақырым. Қазір бізде водозабордың жұмыстары жүріп жатыр. Екі су, таза су сақтайтын сақтауы 200 кубтік. Сумен қамтамасыз ету жергілікті әкімдікті ауыл тұрғындарын көптен бері мазалаған мәселе. Енді бұл жұмыс аяқталса, әр тұрғын суды емін еркін керегіне жарата алады. Құрылыс нысанының қуаты барлық ауданды қамтуға әбден жеткілікті. Екі насосный первый подъем уже жұмыстары аяқталды. Екі скважина тесіп, лабораториямен өткізіп дайында қойдық. Енді мұқым ауылда 263 колодец орындалады. Бүгінгі күнге 105 колодец орындалған. Пожарный гидранттан 50 пожарный гидрант орындалады ауылдың ішінде. Содан 15 пожарный гидрант уже тұр орында істелінген. Қажетті техника мен жұмыс күші де бар дейді Сымбат Кітапбаев. Техника мен экскаватор, манипулятор, автокран ол жағынан түгелінде бар, жұмыс істеп жатыр. График бойынша бізде отставание жоқ. Нысанды толығымен аяқтау 2022 жылға жоспарланған. Екі су жинау резервуары да толық аяқталған соң жұмыстың үлкен бір бөлігі мәресіне жетті деуге болады дейді құрылысшылар. Әйтсе де жұмыс мұнымен тоқтап қалмайды. Су жинау жері
темір бетон деген қоршалады, сомен забормен 160 метр примерно сондай ұзындығы. Благоустройство деген территориясын гравий щебеночный несімен жолмен істелінеді. Проект бойынша осы жерде бұрын су жиналыш болған өзінде кезінде. И біз осы жерде бір скважина болған дайын. Біз оны тек қана тексеріп, тазартып, қасына екінші скважина тескеміз. Сондықтан осы орын су жиналатын жер болып қалды. Сағыр ауылынан өзге елді мекендердегі су құбырларын тарту жұмыстары аяқталған кезде аудандағы 46% тұрғын, яғни 31 мыңнан астам адам орталықтандырылған суға қосылады. Бұл Ұлан ауданындағы елді мекендердің 73%. Ал 2022 жылы Пролетарка, Жоғарғы Тайынты, Ізғұтты Айтықов және Баяш Өтепов ауылдарында су желілерін салу жоспарда тұр. Облыста спорт нысандарының да санын арттыру көзделген. Мемлекет басшысы өткен жолдауында ғана облыс әкімдеріне спорттық инфрақұрылымды дамытуға қаржы бөлуді тапсырды. Президенттің айтуынша, бұл халықтың салауатты өмір салтын көбірек ұстанып, спортпен айналысушылардың санын арттыруға септігін тигізбек. Залог здоровья физическая культура. Вновь заявляю. Денсаулық кепілі дене шынықтыру. Тағы да айтамын, балалар мен бұқаралық спортты дамыту үшін барлық жағдайды жасау керек. Шығыс Қазақстанда спорт нысандарын санын арттыру үшін өткен жылы 6 ғимарат пайдалануға берілген. Олар дене шынықтыру, сауықтыру кешендері мен жүзу бассейндері. Дегенмен аймақ тұрғындары үшін бұл аздық етеді. Азаматтар балаларға арналған секциялар саны да көбейсе деген пікірде. Жеткіліксіз әрі қол жетімді емес. Профилакторий жанында ашқан бассейнді қазір әкімдік қайта алып алды. 2 жыл бұрын онда балалардың жүзу секциясы болған еді. Қазір бүлдіршіндерді ол жерге кіргізбейді. Осыдан ақ спортқа барлығының қолы жете ме, жетпей ме ойланып көріңіздер. Теннис үстелдері жоқ, ойнағың келеді, ал бірақ таппайсың. Тіпті осы саябақтың өзінде. Мысалға бір жерге үстел қойып қойса, тіпті сағатына 500 теңге деп қой. Солай-ақ ойнар еді адамдар. Бұрынғы кезде барлығы басқа жай еді. Әр мектепте секциялары болды. Спорт әрине қажет, онсыз денсаулық нашарлап, қоғам алға баспайды. Облыс әкімінің айтуынша, биыл бірқатар ауданда 21 спорт нысаны пайдалануға беріледі. Өскеменде бүгінде спорттық кластер аумағында қызу құрылыс жүруде. Оған қоса 13 дене шынықтыру сауықтыру кешенін салу ойда бар. Бұл реттегі жұмыстар Ұлан ауданында да атқарылуда. Согласно посланию нашего президента. Президенттің жолдауына сәйкес ауданда 2 үлкен дене шынықтыру сауықтыру кешені салынуда. Олар бұрынғы аудан орталықтары болған елді мекендер, Таврия және Бозанбай ауылдарында. Сонымен қатар бірнеше ауылда балалар ойын алаңдары мен спорттық воркаут алаңдары құрылысы жүріп жатыр. Бұл спорттық нысандардың құрылысы аяқталған соң әрине халықтың денсаулығына үлкен әсерін тигізетініне сенімдімін. Жастар, барлық тұрғындар кез келген уақытта қолдары тигенде келіп, спортпен шұғылдана алады. Бұл мақсаттағы жұмыстар нысандарды салып қана қою емес, жалпы саланы көтеруге бағытталған. Әсіресе болашақ олимпиада, әлем чемпиондарын дайындау үшін септігін тигізбек.